Короче, міне кивиге кіресің. Код сұрайды, код тересін. Мына жер тұр да, міне счет деген жер, міне көрдің бе? Қызы рубль, қызы теңге, доллар бәрі тұр да. Осы жерде міне оплатить деген тұр, міне оплатить деген басасын. Көрдің бе? Қызыл. Оплатить деген басасын. Ол кезде ақша болу керек ненің ішінде, кивидің ішінде. Жаңағы ВК-таргеттен ақша түсу керек болған. Ақша болған кезде саласың ғой. Енді сотовый связь деген тұр, міне. Міне сотовый связь. Осын басасын. Нөмір тересін. Нөмірлер тересін. 661 81 64. Осы нөмір тересін. Мына жерлік не шығады? Мысалы, қандай немен саласын сол шығады. Мысалы, егер не болса, кызы теңге болатын болса, мына другой способ деген басасын, кызы теңгені басасын. Птичканы көрдің бе? Птичка. Осы птичка мына кызы теңгеде тұру керек та, егер кызы теңгеде ақша болса. Осы жерде кім жер тересін? 40 теңге, 0,40 теңге. 40 теңге салатын болса, оплатить дейсің.